нағыз патриот. Патриот деген енді үлкен, үлкен сөз қой. Патриоттықтың ішіне көп нәрсе сияды. Себебі өз еліңнің патриотын деген сөзге әр адам лайық болу керек. Отбасым педагогикаға жақын. Айналайын анам керемет ұстаз болған, өзімізге сабақ берген, көп балалы үйде отбасыдан шыққан туғамын. Әкем керемет бір ақылдарын айтқанда, балам ертен оқуды бітіргенде кім боласын деп сұрағанда көп ойландым. Экономист болайын деп ойладым. Ол уақытта бұл 82-ші жыл ғой. Экономистер өте бір беделді болды. Бірақ таңертеңнен кешке шейін шөттің қасында отырып есеп қисап ол менікі емес екенін түсіндім. Екінші темір жолшы болшы деп әкемнің бір ақылы болды. Темір жолшы деген де соның ішінде анау пойыздың ішінде жүретін проводниктер. Бір сол бір мамандыққа да бір кішкене қызығатынмын, жан жақты көруге деп, сол саяхат, жан жақты білесің деп солай ойлайтынмын. Бірақ анам айналайын балам, ұстаздықтан артық мамандық жоқ. Ертен отбасын құрып, өзің үлкен болғанда кез келген жерде мектеп бар табылады. Ауылда болса, үш балаға бір мектеп ашады. Сондықтан мамандық бұл мәңгілік мамандық деп ұстаздыққа бет бұрды. Ал енді қазір сол тұрғыдан ойлап отырсам, расында экономист болсам, маған бір есеп бергенде біреу рахмет айтатын шығар. Одан кейін мені ұмытады. Анау жол серуендері қанша адам қасынан өтеді, бір-екеуі ғана рахметін айтып кететін шығар. Олар да ұмытады сені. Ал енді ұстаздық деген ұстаз болу қаншама оқушылардың алдында өткеннен кейін, оқушылардың ойында алдында мәңгілік болып қалады екесін. Ұстаздық деген ол адамды қашытпайтын, адамды алға тартатын, ұмтылыс жасататын керемет мамандық. Жиырма бірінші ғасырдың балалары next поколение дейді ғой. Бұлар гиперактивті бәрі. Ерке ма? Бір үйдің еркесі сияқты ғой енді. Еркеліктері өте жоғары. Бірақ мен барлығына жүрегіме бір орын таба алатындай бір сезімге келдім. Себебі алдымнан өткен балалар, мен 5 выпуск жасадым түлек күшті қолымнан. 5-еуінің де қазір әрқайсының өмірінде менің орным бар. Әлі де жалғасып келе жатыр. Менімен ақылдасады, менімен сырласады дегенде. Соның бәрі мен сабағымның арқасы. Сабаққа деген өзімнің бір ерекше дайындығым болады. Себебі қазіргі сабақ бұрынғы сабақтан өзгеше. Қазір енді сабақтарым өзіме ерекше болып саналатыны неде? Әр сабағым әртүрлі. Мен өзі кіргенде күліп көрем. Мен балаға ұрыспаймын. Мен деп кеттім ғой, бұл жерде құпиямды айтайын. Мен дауысым емес, баланың дауысы шығу керек. Мен сабағымда. Оқушының дауысы. Оқушының дауысы айғайлап шықса да шығу керек деп ойлаймын. Мұғалім тек қана бағыттап, бағыт беріп, жай ғана сабақты бір 40 минуты қалай өткенін оқушы білмей қалу керек. Мұғалім неге сіздің сабағыңыз әрі қарай жалғаса бермейді деп айтатын сәт мен үшін бақытты сәт. Әдіс тәсілдер автобус аялдамасы әдіс. Оқушылар жүреді сыныпта. Әр аялдамаға барып, тапсырмасын жасап, еркін жүреді. Олармен бірге мен жүрем. Тыңдаймын, не айтып жатыр. Бір-бірін үйретеді, бір-бірін сынайды, бір-біріне кедергі жасайтындары болады араларында. Ана төмен баға алып басын деп. Ондай да болады балалар.
Сон бәріне шығу керек, бұл педагогикалық ситуациялар ғой. Сол уақытта кедергі жасаған оқушымен сөйлесіп, бері-бері алып, олай жасауға болмайды деген келтіріп, неге тенің еттің деп. Сонда бір сырлары болады. Сабақ деген ол бір керемет сәт қой. Кейбірде үндеме қаламын, оқушылардың ұшталып, бұған не бұқ қалды дейді. Мейтін мен сендерді қарап тұрым, сендерге қарап тұрым. Қалай сендер өсіп кеттіндер, қандай сендер ақылды балаларсыңдар деп өзіме бет тұрып аламын. Педагог құзыреттілігі деген талапқа бүгінгі таңда кез келген мұғалім толық мәнді жауап береді деп айтсақ, соның бірі және бірегейі осы Дәме Шаринова. Осы мектептің түлегі осы мектепте аяқтағаннан кейін осы мектеп базасында қалып оқуын аяқтап жоғарғы оқу орнын содан бері пән мұғалім болып еңбек етіп келе жатыр. Енді ертеде айтылатын еңбек кітапшасында бірақ жазу, сол еңбекті кітапшасында бірақ жазу осы Дәмеш Ариноваға тиесілі. Бір жылдан әрмен асты ғой мына пандемия кезі. Қиын қыстау кезге өмір ойламаған жағдай, қашықтықтан сабақ беру деген ойымызға кіріп шықпаған дүние еді. Біз оған дайын емес едік, шынын айтсақ. Осы қиын қыстау кезде мұғалімдер өздерінің ақпараттық коммуникациялық технологияға деген сауаттылығын осы кезде көрсете алды. Соның бір іш басында, басы қасында жүрген осы Дәме Шаринова. Біздің жаңағы жетістігіміз көп болғаннан кейін, ұстаздарымыздың беделі жоғары болғаннан кейін біздің мектепті тірек мектепке айналдырды. Біз бұған дейін жай жалпы орта білім беретін мектеп едік. Қазір Бейменді Малбеков атындағы тірек мектебі ресурстық орталықпыз. Біздің қазір мектепке магниттік түрде бізге қазір 8 мектепті берген, 8 ауылдың мектебі. Ол Жанарханның маңайындағы ауыл мектептері. Ауылдарға интернет енді бар. Сондықтан біз қазір қарым-қатынасы анау жақтан осы алыстан ауылдан мұғалімдерді әкелмей, осы Zoom арқылы онлайн әдістемелік көмек көрсетіп жатырмыз. Қазір енді бәрі онлайн болғаннан кейін біз енді бұғанда үйрендік. Бұны да меңгердік, қашықтықтан сабақ беруге меңгердік. Өзіміз жаңағы сабақтардың сериялары, тақырыптарды бәрін түсіріп қойдық. Өзіміздің әрқайсымыздың өзіміздің медиатекамыз бар. Енді бүгінгі мен берген ауылдағы отырған, алдында отырған географ мамандар болды. География сабағын мына жаңа білім мазмұнына байланысты қалай беру керек екенін бір тақырыбын ашып көрсеттім. Мақсатым неде? Мен берген тақырып, мен ол тақырыпты өтіп кеткен тақырыптан алмаймыз. Алдымызда келе жатқан тақырыптан. Күнтізбелік тақырыптық жоспарда болатын тақырыпты алып, жаңағы жас мамандарға, сол әріптестеріме үйретіп, өзім қалай өткізіп едім, сонымен бөлістім. Мысалы, бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы дүниежүзілік саяси қатынас. Дәме Шаринова қызына 5-ші сыныпта ағылшын тілі пәнінен сабақ бердім. Сол мектепті аяқтағанға шейін сол класқа сабақ бердім. Енді Дәмештің балалық шағына, өзінің отбасына келетін болсақ, әкесі Әрекең орман шаруашылығының басшысы, анасы Раиса Қасенова тарих пәнінің ұстазы болды. Ол анасымен мен бірге қызметтес болдым. Осындай Жаңарқаға белгілі, үлгілі отбасынан шыққан Дәмеш те өзін жақсы жағынан көрсете білді. Мектептегі не келетін болсақ, Дәмеш нәзік, өзі алғыр, оқуда озат, белсенді, спортқа да жақсы болды, әнді айтады өзі, қандай жақсы шаралар, қандай іс-шара болмасын, мектептегі Дәмеш соның басығасынан табылатын. Өте еңбекқор, білімге құштар, жаңашыл, бір нәрсені үнемі ойлап тауып жүретін. Енді мен өзім осындай шәкіртімнің болғанына қуанамын, мүмкін менің азды көп еңбегімнің жанғаны шығар, мақтанамын, қуаныштымын. Дәме Шаринова менің сынып жетекшім болды, әрі география пәні мұғалімі болды. 9-ші сыныпта осы мектепке келді, ол кезде ол кісі жап-жас еді. Бәріміз жап-жас болғандық па, және өзімізбен қатар жүргендік па, өте жақсы көрдік. Және сонымен қатар ол кісі жаңағы өзінің маманының сүйетіндігін бірден білінді. География пәнін сол уақыттың өзінде жаңа технология элементтерін пайдаланып өткізетін, өмірмен байланыстыратын. Сол себептен бе біздің ең сүйікті ұстаздарымыздың бірі болды.
Сонымен қатар Дәмеш әрінна үсті бізге сынып жетекші болып, мамандығымызды таңдауға да көп үлесін қосты деп айтуға болады. Себебі сынымызда 20 оқушы болса, соның бір 6-7-і осы мұғалімдік мамандығын таңдады. Мектепке мен енді келгенде сынып жетекшісі болғанымда, бағанағы бірінші шәкіртім ғой, бірінші выпускым Мақсат Талпанымна, қазір өзімнің несі завучым болып саналады ғой басшы ретінде. Керемет сыйлаймын, мақтанамын өзімнің шәкіртіммен. Сол балалар келгенде, онда аралас мектеп болдығымыз, орыс мектебі болғанбыз, бір тыңдамайтын сынып болды. Бір өзі қиындау сынып болды өзі. Мен өзім жаспын, 19-дағымын ғой. Сонда гитарамен өзіме қаратып алған бір сәтім болған. Гитарамен. Гитарамды алып келіп, бір сынып сағатында өздерінің айтып жүрген өлеңдерін айтып орындап, өздерімен бірге өлең айтып кеттім ғой. Сонда, вау! Какой у нас классный руководитель деп айтқандары бар. Классный руководитель деп. Енді со гитарамен мен енді өмір бойы өрен айтып келе жатырмын. Барлық осы мектептің шарасында қатысамын. Я хочу, чтобы слышала ты, как тоскует мой голос живой. Я хочу, чтобы слышала ты, тоскует мой голос живой. Бала кезімнен волейбол ойнаймын. Мен осы мектептің құрама командасының капитаны болғам, сабақ мектеп оқып жүргенде. Аудандық мұғалімдер волейбол командасының капитанымын. Басқа мектептермен біз жиі кездесеміз, өзіміздің командамыз бар, ер азаматтармен араласып, кем ойнамаймыз. Сондықтан жаңағы бұл жерде бір гендерлік саясатымызда бар шығар. Әйел адам барын білу керек. Спорт салауатты бір салты ғой. Денсаулығым осының арқасында деп ойлаймын. Шаршамаймын, мысалы. Шаршау деген менде жоқ. Волейболмен бірге мен тоғызқұмалақтың республикалық ассоциациясы мүшесімін, республикалық чемпионатқа қатысқанмын. Кезінде тоғызқұмалақтан облыстың чемпионы болғам. Одан кейін шахмат ойнаймын. Ауданның шахматтан бірнеше дүркін чемпионымын шахматтан. Баскетбол ең сүйікті ойындарымның бірі. Ал енді соңғы кезде өзімді мен қазір фанат болып жүргенім ол футбол. Міне, футбол бұл қазір менің өмірімдегі бір ерекше орын алатын. Уақыт табам, Английская премьер лига, Барселона, Челси, бәрін білем, оқушылармен мен еркін сөйлесем олармен. Бұл жағы енді үйдің іші де бәрі білет, футбол, значит, мен жоқпын, мен отырамын. Мен ұстаздықтың жан жақтылығы деп ойлаймын ба? Ұстаз спортсмен. 2016 жылы мен жыл мұғалімде қатыстым Қарағанды облысы бойынша. Жыл мұғалімде қатысқанда бізде бір шарт болды. Қарағанды қаласына барып, Нұрмақов атындағы дарынды балалар мектебіне сабақ бердім. Баланы танымаймын. Бірінші рет көріп тұрған оқушыларым ғой. Өзім бардым, сабағымды апардым. Артта керемет тұлғалар отырды комиссия ретінде. Сайыс сабақ болды. Сонда кіргенде басында сұрағам, 11-ші сыныпты таңдадым. Қандай класстар деп жай бір сұрақ қалып едім. Біреу қыз балалар, біреу ұл балалар деді. Екі сынып, біреу чисто қыздар, біреуінде тек ұлдар ғана оқып кетті. 20 бала оқып кетті. Сосын ойладым, қыз балалар түсе екен деп. Қыз балалар мен енді кішкене тіл табысам ғой деп. Сабақ басталайын деп жатыр, перемена, үзіліс, ұлғы балалар кіріп жатыр. Ең кезерде ұл балалар бәрі сәлематсыз ба, мұғалім сәлематсыз ба деп. Есім шықты, масқаран алар мен істеймін дегендей. Содан кейін қоңырау соқты, бітті жиналдым, сабақты ағылшын тілінде бастадым. Үш тілде өткіздім, тақырыбым Ұлыбритания. География сабағы Ұлыбритания, ағылшын тілінде бастадым.
таң қалып қарап қалды. Ағылшын тілін біліп отырған жеті. Суда сөйлейтін, таза сөйлейтін балалар ғой. Дарын балалар екен. Маған бетіп сескеніп қарап отыр. Английский премьер лигадан бастады. Манчестер Сити, Манчестер Юнайтед, Арсенал, Челси. Ал, қай командан фанатсыңдар, кімде? Мұғалым мен ана, мұғалым мен мұна бітті, қарым қатынас кетті, сабағы мұнандай өтті, мен финалға шықтым. Сол сайыстың финалына. 8 мұғалымның ішінде мен бірінші болып шықтым. Ең жоғары бал алдым сабақтан. Себебі балаларым үш тілді сөйледі. Сол жерде өздері алып кетті Ұлыбританияны. Мен сонда немен қараттым өзіме? Мен футболмен қараттым. Сонда артта отырған ана кісілерге қарап қоям. Бетім отыр ғой бәрі. Конкурс жюри қарап отыр. Потому что балаларым менің қолдары былай. Танымаймын, аттарын да білмеймін ғой. Мендерінде бейчиктерінде аттар. Мұғалім ағылшынша қорғауға бола ма? Ұлыбританияның өнеркәсібі мен ауыл шаруашылығын ағылшынша қорғап шықты. Мінекей қиямет дүние. Сондағы менің педагогикалық жаңағы бір керемет бір фишкам футбол болды. Қазір ұстаздың ең басты бәсекелесі ол интернет. Мұғалім сіздікі дұрыс емес, интернет бұлай айтады дегенде алдымыздан талай балалардың несі шықты ғой пікірі. Жоқ, мұғалім, интернетте басқаша жазылып тұр дегенде. Сонда менің қазіргі басты бәсекелес сапернегім ол интернет. Сотовый телефон, ұялы телефон. А мен оны пайдаланам сабақта. Арнайы алдыртам. Тұрсы мектептен әкелуге болмайды ғой, тыйым салынған ғой, көбінесе. Басқа неге кет қамасын дегенде. А мен сабағыма мен рұқсат сұрадым. Басшылардан сабағыма келеді. Ол менің құралым. Географияда мұнай өтіп жатырмыз ба, айналайындар. Бүкіл 10 дүние жүзіндегі 10 мемлекетті тауып беріңдерші қазір. Давай, кім бірінші табады? Іздейді ғой отырып алып. Сауд Арабиясы деп айқайлап жатады. Несі ерекше? Қанша алады екен? А Қазақстан қанша алады? Біз неден кембіз? Деп. Міне сол уақытта кетеді. Сабақтың қызығы ол мұғалімге байланысты. Бұл жерде мұғалім кім? Мұғалім зерттеуші. Мынау қазіргі заман талабына сай оқушылардың география пәніне соның ішінде өлке тануға қызығушылығын арттыруда осындай жанды сабақтарды өткіземіз. Мұражайға барып өткіземіз. Және де бізде мен бүгін енді өзім шешімге келдім. Мынау қазір 5-ші сыныпта жаратылыстану пәні бар. Сол жаратылыстану пәнінің негізінде бізде мәңгілік ел аллеясы бар. Осы орталықта сол жерде жанарқаның тарихын сол ашық аспанда айтуға болады. Балаларға жанарқаның тарихын білу ол міндет. Жанарқаның тарихын айту ол ұстаздың, кез келген ұстаздың борышы міндет. Көбісі сұрайды, Дәмеш Әрініне осының бәріне уақытты қайдан табасыз. Уақыт деген ол қолға ұсталынбайтын бір дүние ғой. Уақыттың да қадірін білу керек екен, оның қадірін сұрайтын да адамдар бар екен. Уақыттың қадірін кімнен сұрауға болады? Бір жылдың қадірін оқуға түспей қалған абитуриенттен сұра дейді. Бір айдың қадірін 9 ай көтеретін анадан сұра дейді. Бір аптаның қадірін бір аптада бір рет шығатын редактордың сұра дейді. Газет редакторынан бір күннің қадірін мұсылман ораза ұстайтын мұсылманнан сұра дейді. Бір сағаттың қадірін ғашықтардан сұра дейді. Бір минуттың қадірін пойыздан қалып қойған жолаушыдан сұра дейді. Бір секундтың қадірін авариядан аман қалған адамнан сұра дейді. Бір миллисекундтың қадырын олимпиадада екінші орын алған адамнан сұра дейді. Сонда уақыттың қадырын білу, уақыттың қадырын санау керек екен, бағалау керек екен. Уақыт деген ол керемет дүние екен. Осы мектепте мен 35 жыл бейін кішігірім мынаудай бір юбилей датасы екен. Оны да бағана айтып жатыр барлығы, құттықтап жатыр.
35 жыл туған мектебімнің есігін ашып, жауып жүрмін қой күнде. Таңертең ерте келіп, кешке кетіп. Бұл да бір бақыт. Ұстаздық бақыт. Және мамандық бақыт деп айтамын.